Assalamualaikum kadirmende körермен. Sizden bizde joqtan bar etip aqıl sana bergen Allah Tağalağa sansız maqtaular men şükürçülükter bolsun. Tausılmastay körünер mınau küykü tirşiliktin küyi bir günü kül tüzülüp, adam balası jıyğan tergen artına tastap, ahirettik ömirge kete barat. Özümen birge baqi dünyaga aparar jalgız serigi iman gana. Al iman kemeldigine jetkizer joldardın asılı sabır eken. Бүгінгі әңгімемізде осы сабыр жөнінде болмақ сауалдарымызға дінтанушы Мәди Ахметов жауап береді. Бәке, арнамызға қош келдіңіз. Қош болдық. Алдымен енді мынау сабыр сөзінің тілдік және шариғи мағынасына тоқталып кетсеңіз. Бисмиллахиррахманиррахим. Рамазан құтты болсын бәрімізге. Енді сабыр деген сөз арабшада да, қазақшада да сабырлықты білдіретін сабыр дейді. Енді шариғаттағы ғұламалардың айтқан мағынасы қандай да бір келген сынаққа наразылык билдирмей, оны уайымдамай, және де тілмен оған ешқандай арызданбай, соған көну дейді. Яғни, денемен де ешқандай оған қарсы әрекет жасамау. Рекелді, енді мынау сабырдың қандай түрлері бар? Енді сабырлық, жалпы негізі сабыр бөлінеді ғой енді. Ең бірінші өзіңе өзің сабыр болу. Қалай өзің-өзің сабыр болу дегеніміз, адам өзі сабырлыққа басу. Бүгінгі күйгелген тіршілікте болса да, ақиреттік жұмысыңда болса да, әрдайым жаңағыдай Алла Тағалаға тәуекел етіп сабыр болу. Мысалға Аллах субханаһу ва тағала Құран кәрімде айтады, ауду биллахи мінәш шайтанир ражим, бисмиллахи рахманир рахим, Луқман сүресінде. Луқман өзінің баласына айтқан Алла Тағаланың Құранда айтылған сөзінде, «Я балам, намазыңды оқы, жақсылыққа шақыр, жаманшылықтан тый, және өзіңе келген сынақтарға сен сабыр бол. Міне бұл ең маңызды істер» дейді. Көрдіңіз бе? Яғни жеке адамға өзіңе өзің сабыр болу дегеніміз, ол құлшылығыңда сабыр болу. Басқаларға тек қана өзің жақсылықты меңзеп, жақсылықты үлгіде, жақсылықты уағыздап, және жаманшылықтан қайтару. Басқаға айтпастан бұрын сен соның бәріне өзің істеуің керек. Соның бәріне өзің үлгі болуың керек. Өзің намазыңды оқуың керек. Өзің жақсылықта болуың керек. Өзің жаманшылықта ешқашан көрінбеуің керек. Міне осының барлығы дейді азмил омур. Бұл маңызды. Бірақ араб тілінде сөзде азм деген, яғни ұлық, өте маңызды нәрсені айтады. Соны өте маңызды жұмыстардың бірі дейді. Құлшылыққа да сабыр керек қой. Әлбетте. Сабырсыз адам барлық жерде берекесін жоғалтып алады. Ол құлшылығында да, ол дүниесінде де, ол жүрген жүрісінде де, қазақша айтқан кезде сабырсыз адамның сөйлеген сөзінде де пәтуа жоқ дейді қазақ айтады. Сол секілді барлық кезде сабырлы болуға тырысу керек иншалла. Әлбетте ол екі адамның қолынан келе бермейді, оның барлығы Алланың беруімен болады иншалла. Алланың бергенімен болады. Енді мынау сабырлылық күнделікті өмірімізде қалай көрінеді? Енді сабырлық дегеніміз енді күнделікті өмірде байыпты өмір сүру ғой, қарапайым өмір сүру. Не нәрсе, енді тағдыр деген әрқилы ғой, бірақ не болса да Алла субханаһу ва тағала адамның тағдырын өзі аршын жаратқан кезде өзі тағдырын жазып қояды. Мысалға адам баласының тағдыр туралы, тағдырда сабыр болу туралы Құран кәрімде Алла субханаһу ва тағала айтады: "Ауду биллахи мінәш шайтанир ражим, бисмиллахи рахманир рахим. Мә асаба мин мусибатин фил арди ва ла фи анфусикум илля фи китабин мин қаблу ан набраха инна залика аляллахи ясир." Хадис сүресінің 22-ші аятында. Шындығында саған келген барлық тағдырыңда жазылған жер бетінде және де өзіңнің нәпсіңде де болған барлық қиыншылықтардың барлығы Алла Тағала алдында Алланың бәйім болған кітабында, анық болған кітабында жазылған дейді. Ол Аллаға әлбетте жеңіл дейді. Яғни Алла Субхана ва Тағала бізді жаратпастан бұрын, бүкіл әлемді жаратпастан бұрын аршын жаратты да, сол содан кейін бүкіл әлемнің тағдырын жазды. Сол тағдырда әрқайсымыздың күшіміз жететін нәрсені өзіміздің жолымызға жазды. Яғни тағдыр өзі бұл керемет нәрсе. Кейбіреулер ойлайды, тағдыр деген ол біз Алла Тағала пешенемізге жазғанды, біз соны көреміз деп. Дұрыс, Алла Тағала пешенемізге жазады, бірақ оны біз қалағанымыздан жазады. Яғни Алла Тағала бізді жақсы, сондай жақсы біледі, біз нені қалайтынымызды, қалай жүретінімізді, нені таңдайтынымызды біледі.
Сол адам сон егер Кудай эмес сактасын, адам жаманчылыкты таңдауга бейим болсо, онун тагдырында сол жаманчылык жазылат. Ал жаксылыкты таңдау бейим болсо, албетте жаксылык жазылат. Сол секилде өмүрдө де мисалга кандай да бир кыйынчылык келип жатса, Алла Таала Куранда айткандай, биз сизде сендерге өздөрүн көтөрө алатын сынакты беребиз дейт. Сол сынакка сабырлуу болуп, сол сынакка көнүп, жаксылыгын, савабын Алладан күтүү. Энди өмүр болгондон кийин биз боюмузду бир ашууга жеңдирип коюп жатабыз. Сондай кезде биз мен энди бир сабырсыз экенмин деген бир ой калыптасат. Мүмкүн мисалы калыптасуу мүмкүн. Сол ашууда ойго алып келип калган ашууда жеңүүдүн жолдору кандай мисалы? Калай жеңүүгө болот? Калай өзүбүздү өзүбүз тарбиялайбыз? Ол энди өзүбүздү өзүбүз тарбиялайбыз жана бир сөзүбүздү айтып кеттик го. Бәрі Алланың бұйрығымен болады. Өзімізді тәрбиелеуге де Алладан тілейміз. Ең бірінші дұғамен ол. Дұға ол деген әрекет. Қандай әрекет? Әрекет қылған кезде бір басып бірдеңкені мынаны істе, мынаны істе деген оның әңгімесі жоқ. Ең бірінші өзіміздің мінезімізді түзету ғой. Мінезімізге, жаңағы сөйлеген сөзімізге, жалпы адамның қандай мінезде екеніне, байсалды ма, әлде қайырымды ма, мейірімді ма, оның мінезі ұшқалақ па, соның барлығын білу үшін адаммен бір екі үш күн жақсылап тұрып сөйлесу керек. Адамда не бар, соны тілімен шығарады. Өз бетінде, жүзінде болады. Адамда сабырлық болса, ол сабырлы болады. Адамда жаңағыдай өзі бір жақсылықта жүрген адам болса, сөйлеген сөзі де бір жақсылықтың төңірегінде болады. Жаңағыдай басқадай бір қиын жағдайларда жүрсе, айтатыны Құдай емес сақтасын сондай болады. Яғни өзінде қандай нәрсе бар, соны адам айтады. Қазанда не бар, тіл шөміш соны алып шығады дейсіз ғой. Алып шығады дейсіз ғой. Сондықтан ылғи тілімізді, ең бірінші тілімізді түзетуге. Тілімізді түзегеннен кейін иншалла Құдай қаласа ол ақыл ойымыз тазарады. Ақыл ойымыз тазарғаннан кейін жүрегімізден нұрланады да. Ал егер ол тіліміз түзу болмаса, әрекетіміз қазақ бекер айтпайды ғой да, жалпы халықтың сөзі ақымақ бас қолайыққа тыным бермейді дейді. Егер Құдай емес сақтасын, тілің мен сөзің, ақылың таза болмаса, сабыр болмаса, онда сенің қолайығыңда да тыныштық жоқ. Ал енді мына басымызға келген бір қиындықтарды өзгеге айту бір сабырсыздық болып санала ма? Әлбетте, сабырсыздық болып саналады. Жаңағы айтқанымыздай, сабырлықтың өзі шариғаттағы ғұламалардың айтқан сөзінде айтады, шәку ағылмау дейді. Яғни келген нәрсені басқа біреулерге шағымданбау. Тек қана Алладан басқа. Көрдіңіз ба? Мысалы, пайғамбарымыздың хадисі бар. Мұсылманның әмірі мұсылманның жағдайын еткен жақсы дейді. Егер оған бір жақсылық келсе, оған ол шүкір етеді, ол оған сауап дейді. Ал енді бір сынақ келсе, ол оған сабыр етеді, ол оған сауап дейді. Мұсылманда жаңағыдай осы сабыр болған кезде, шүкір болған кезде, ол иманның екі бөлігі деп пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтты. Иман екі бөліктен тұрады деді. Біреуі шүкіршіліктен, біреуі сабырлықтан дейді. Осы болған кезде әлбетте адамның өмірі түзеледі. Осы екеуі болған кезде адамның өмірі жақсарады. Адам кейде дүниені қуам деп сабырсыздыққа салынады. Тағы да айтқан сөздер бар сахабалардың. Сен өлім қандай хақиқат болса, бұл дүниеден адам қалай өлетіні белгілі болса, дәл сол секілді сен осы дүниеге келген кезде саған да Алла беретін ырзықтың хақиқат екендігіне сен дейді. Оған сен сенген кезде, жүрегіңе сол ұялаған кезде, сенде сабырлық болады. Сен Алланың құлы екеніңді білесің. Алла Тағала сені жаратты. Қандай кезде де өзің жақсылықта болсаң, Алладан жақсылық келеді. Құранда айтылған секілді, егер сендерге бір жақсылық келіп, жақсылықта болсаң, оны Алладан, Аллаға шүкір айт. Ал егер бір жаманшылық істесең, өзіңнен көр дейді, нәпсіңнен көр дейді. Яғни барлық нәрсе Алланың қалауымен болады. Жаманшылықта, жақсылықта. Бірақ жақсылықты Құдайға шүкір, әлхамдулилла, Алланың қалауымен сен жақсылықты таңдап алған секілді, жаманшылықты да Алланың қалауымен таңдап аласың. Бірақ жаманшылықты таңдағаның үшін өзің жауап бересің. Жақсылық ол, әлбетте, оның сауабын аласың. Енді бір тумысынан бір ашушаң, күйгелек адамдар болады. Сол адамдардың біраз сабырлы, сол адамдар сабырлы, салмақты бола ала ма мысалы өмірде? Қандай оған бір жаңағыда бір жауап беріп кеттіңіз, енді қандай бір жаттығу дейміз ба, қандай жолдар бар енді соның салмақты болудың?
Жоқ, негизи туумусунда адам мынандай болот, мынандай болот деген осы мен сол пикирге мен көбүрөөк кичкене жансак деп ойлойм. Неге? Өткөн пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламдын хадисинде айтат, адам баласы тууган кезде баалыгы фитраты мусулман болот дейт. Ягъни баалыгынын фитраты бирдей мусулман Аллах субханаху тааляга моюн сунгуш болот. Бирок аны тәрбиеси, әке шешеси тәрбиелей отуруп ол бүгүнгү мажлис ортосуна кара әке шешесинин тәрбиесине кара бүгүнгү жаңа мажуси болот, отка табынат, бүгүнгү жаңагыдай насрани болот, иконаларга табынып жүрөт, бүгүнгү башка-башкага кетип калат. Дәл сол секилде ол тәрбиеге байланыштуу болгондуктан ол өзүн өзү тәрбиелеу керек. Эгер жас баланы кезинен биз баланы тәрбиелеу деген эмне мисалы? Биз казакта тәрбие деген сөз жок болгон. Biz kazak oturup bu balanın miyine kıyatındayız. Bu natasya okumen terbiyelenmeyen biz. Bizim kanımızda onday yok. Biz eke şişe ülgü görsetip, atana ülgü görsetip terbiyelegen. O bala dünyaya, bala jatırka tüspesten burun, eke şişe eşkışın ol haram cümmegen, jaman söz söylemegen, kazaktın kandayda bir adibi kitaptarın oksan, kandayda bir jenerde folklor tarihka köz salsan, bu ешкандай бир персонаж кездестирмейсиң. Мен булай айтканда мен өзүм кездестирмедим окуган китептерим үчүн. Отуруп алып акеси баласына акыл айтып отурганын, не болсо бир өсүйөт айтып отурганын, сен сондай бол балам айтпайт деп. Жок, бала анау казактын макалында бар го. Акеге карап ок жонат, шешеге карап тон пишет дейт. Шеше көргөн тон пишет, акеге көргөн ок жонат дейт. Сол го. Сол бул тәрбие сондай болгон. Жагыдай. Уяда эмне көрсө, ушканда сонун нерсе деген. Тәрбие сону көргөн. Биз акебизге карадык, атабызга карадык. Ар кайсыбыз ошо казырда эки сөзүбүздүн бөгүбүз кээде бир мактанабыз. Ой, менин акем ошондой молда болгон. Ой, менин акем ошондой батыр болгон. Менин акем сондой. Ол биздин генибизде, канымызда жаткан нерсе. Соларга карап үлгү алдык. Энди бир мындай бир маселе. Мисалы, Қазақта өзі салқынғандық деген ұғым бар, және қызбалық деген ұғым бар. Осындағы салқынғандықты мысалы сабырлық деп айтуға бола ма мысалы? Әлбетте, салқынғандық дегеніміз ол қандай кез болса да ең бірінші ақылға салып, жаңағыдай дұрыс жағын шешімін қабылдау. Қызбалық дегеніміз ол келген нәрсемен ұғу да, ақылыңа келген нәрсемен. Әлбетте, ең бірінші шайтан саған жаманшылықты ақылыңа келеді. Әлбетте сенің бір жаңағыдай адам ол тек қана бір кенеттен келген бір іс зат не болмаса амалда ғана емес, ол әрдайым мысалы көшеге шыққан кезде де ең бірінші кездескен адамның түріне қарағанда да шайтан саған ой салады, мына өзі қандай адам, бұл қандай. Сахабалардың өмірбаянын айтсаң, сахабалардың жаңағы қоғамға жеке тұлғаға деген қарым қатынасына қарасаң, олар ең бірінші кіріп келген жерінде отырған адамдардың барлығын өзінен жоғары көрген. Әйгілі сахаба Хазрет Алидің бірнандай бір сөзі бар. Мысалы, адамның денесінде басының орны қандай болса, иман тұрғысында сабырдың да орны сондай деген. Жалпы мынау сабырлы болудың пайдаларына тоқталып кетсеңіз. Сабырлы болудың пайдасы, енді пайғамбарымыздың заманында да сабырлық туралы көп үлгілер көп қой. Бүгін бір әйел келеді. Әйел қатты ауырып алды, сырқаттанған. Соған наразылығын білдіріп жатқан кезде пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллам соған айтқан хадисі: «Сен сабырлы бол» дейді. Мынау денеңдегі ауруың ол денең өзіңнің жүрегіңдегі татыңды кетіріп жатыр дейді. Ыстық от темірдің татын кетірген секілді дейді. Жаңағы қандай да бір бізге келген сынақ, ол ауру болсын, ол бір құдай өзі сақтасын бір бәле болсын, бір оның барлығы бізді сынау үшін келген нәрсе де. Соған сабырлы болып, соған көнсек, мейлі көндіксек, көнігі бөлек, көндігі бөлек қой, көні сен өз өркіңмен көнесің, көндігі сені көндіреді. Мейлі көндіккен күннің өзінде де сол жағдай ешқандай бір адам баласына Алладан басқа тірі жанға тіл тигізбей сабырлы болсаң, иншалла ең үлкен пайдасы осы дүниедегі қателіктерің, істеген күнәларың кетеді. Бұл кейде бір адамдар ойлайды, оның дұрыс күнә кетеді дейсіздер, Алла тағала оның бәрі ақиреттік қой дейді. Жоқ, ол ақиреттік емес, адамның жаңғыз ақиреттік емес дегім келеді да. Адамның күнәсі кешірілген кезден бастап, адамның сол мезеттен бастап адамның өмірі өзгереді.
Немен өзгөрөт? Одан жаманшылык кетет. Жаманшылык кетти ма, оган оган сен толтуун керек, сага мүмкүнчүлүк кеп отур, жакшылыкка. Көрдүңүз ба? Ал осы дүйнөгө да береке келип жатыр, ал жана да ахиретиңе да береке келип жатыр. Сонун хайрын Алладан күтүп, ахырын Алладан күтсөң, албетте ал Хазрет Алидин айткандай болот иншалла. Ал сабырлык деген ал көрүнбөйтүн нерсе, бирок жаңагы айткандай сиздин бүкүл 12 мүшөңүздүн бүгү керек десеңиз көп мүшөңүздөн артык нерсе. Сол 12 мүшөңүздү сактайтын да сол сабырлык. 12 мүшөңүздү бәлеге ушуратпайтын да сол сабырлык. Сол 12 мүшөңүздү жакшылыкка апаратын да сол сабырлык. Адамдын өмүрүндө энди тактайды тегиз эмес кой энди. Ол мисалы жакшылыктар да келип жатат. Адамдын басына бир жамандыктар да келип жатат. Мәселе бунда эмес, энди мәселе сол келген тагдырга, маңдайымызга, басымызга келген дүйнөгө қалай кәдімгі реакция білдіру ғой енді бір сөзбен айтқан кезде біз қалай соны қабылдаймыз содан біздің жаңағы алатын сауабымызда немесе жаңағы бізге жазылар күнәді осы немізге байланысты осы амалымызға байланысты емес пе енді иә әлбетте бұл туралы пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямның айтқан хадисі бар ас-сабру фи садамати лула дейді сабырлық ол бірінші соққы келген кезде сабыр болу дейді бұл жерде де сахаба әйел туралы ол кісі баласын жоғалтады содан кейін қатты уайымға беріледі көптеген сабырсыздыққа салынады сол кезде пайғамбарымыз оны сабырға шақырған кезде ол көріп тұрмайды есіктің ар жағында қақпаны сенің басыңа ол келмеді ғой дегендей қылып сөз айтады да сонда пайғамбарымыз айтады саған келіп айтып тұрған алланың елшісі деп сол кезде ой мен қателік жібердім кешіріңіз деген кезде пайғамбарымыздың айтқан сөзі сабырлық ол ең алғашқы соққыда дейді сол секілді соған мінезіңді тәрбиелеу ол айтуға оңай әлбетте бірақ істеген кезде өте қиын жаңағыдай кейде бір болмашсыз зат адамды бір өзінің күнделікті бір іс әрекетін өзгертіп жатады күнделікті бір істеп жүрген мінезін құртып жатады кейбір кезде енді сабырлы болған жігіттер құдай сақтасын бір таудай бірдеңке бір келіп жатқан кезде де мыңқ етпей отыра береді соны санамен ұғу деп ойлаймын мен иншалла ең бірінші санамен тілмен руханиятпен оны қабылдау денемен қабылдау дененің ауыртпашылығын көтеру денемен жаңағыдай бір әрекет жасау оның барлығы ең бірінші санамен болған кезде ғана жүзеге асады бір адам болады мысалға әсіресе рамазан кезінде дінге бет бұрып жатады мұсылман адам дейік мұсылман адам дінге бет бұрды ол алдында бір құлшылықтың есігін ашпай жүрген содан кейін ол қой мен тастаймын бәрін дейді сол бір ауыз сөзі ниеті алла тағала оған тастатады құлшылықтың есігін ашқызады жақсылыққа келеді содан кейін жүргеннен кейін бір 20 жылдан кейін 30 жылдан кейін алла тағала береді бәрі бір күнде болмайды ғой иә он кейбіреуге тез жыл бір 5 жыл 10 жылдың ішінде мінезі түзеліп шығады біреулер 20 жылда тәрбиеленеді сөйтіп тәрбиеленіп шыққаннан кейін одан кейін ойланып отырған кезде не дейді менің құлшылықтың есігін ашпай тұрған кезде өмірім мен одан кейінгі өмірім екеуі екі түрлі дейді адамның сабыры басына бір басқа бір қиындық келген кезде таразыға түсіп жатады мысалы жай күнде бір сабырлы болып көрінген адам басына қиындық келген кезде бүкіл кәдімгі сол сабырлығынан айырылып тіпті құлшылығын да тастап кетіп жататын ағайындарды білеміз осы нені білдіреді мысалы пайғамбарымыздың хадисі бар адам баласы адамды дініне байланысты сынайды егер оның діні діндарлығы биік деңгейде болса альхамдулилла алла тағала оның сынағында биік деңгейге қояды пайғамбарымыз ибн абдуллах бин аббас радиаллаху анху айтады бір күні пайғамбарымызға кірдім пайғамбарымыз қатты уа деп ыңқылдап ауырып отыр дейді пайғамбарымыздан сұрайды я расулулла сізге алла тағала ауыруды басқа қарапайым адамнан екі есе қылып бере ма деді иә деді ең бірінші қатты сынаққа түсетін алланың нәбилері пайғамбарлары деді екінші одан кейін соған ұқсайтындар яғни алдында елгендер содан кейін адамның дініне қысапталып беріледі деді енді бұл сабырлық дегенім жаңағы өзіңіз айтқандай тек қана қиыншылықта келетін нәрсе емес сабырлық өзі түр түрге бөлінеді бағана жіктеуін айтуда кішкене тақырыбымыз ауытқып кетті тек қана өзің ғана емес сабыр болу енді сабыр дінде сабыр болуың жаңағы туған туысқаныңа сабыр болуың бала шағаңа сабыр болуың
Peygamberimizin айтқан хадисі бар. Бес нәрсе бар дейді. Оның қадірін білмеген кезде бес нәрседен қасірет шегеді дейді. Бірінші, ғалымдардың, діни ғалымдардың қадірін білмеген кезде діннен қасірет шегеді дейді. Екінші, әміршілердің қадірін білмеген кезде дүниесінен қасірет шегеді дейді. Үшінші, туған-туысқандарының қадірін білмеген кезде жақсылықтың қадірін білмейді дейді. Төртінші, көршінің қадірін білмеген кезде ол өзінің өзіне келетін пайданың қадірін білмейді дейді. Төртінші, өзінен шыққан жанұясы, мысалға әйел дейді ғой, әйелі, бала-шағаның қадірін білмеген кезде ол өмірінің тәттілігін білмейді дейді. Тәттілігінен қасірет шегеді дейді. Міне осы жерде не нәрсенің қадірін білмей біз сабырсыздыққа салып жатсақ, біз әлбетте қасірет шегуден Құдай өзі сақтасын, бұл зиян шегіп жатамыз. Қасіреттен де өте қатты айтылған сөз, бірақ пайғамбарымыз ескертіліп айтқан нәрсесі. Құдай өзі сақтасын қасірет шегуден. Сол секілді қандай кезде болса да біз көрші қолаңымызға сабырлы боламыз. Пайғамбарымыздың айтқан хадисі бар. Жәбірейіл әлейхиссаламның маған көрші туралы айтқан, қайталап айтқанын көрген кезде мен ол маған мұрагерлікке қала ма деп, өсиет болып айтыла ма деп қорықтым дейді. Көршінің хақысы болған кезде. Пайғамбарымыздың айтқан хадисі бар, өзіңе жақсы көрген нәрсені көршіңе жақсы көрмейінше сенің мұсылманшылығың толық емес дейді. Осының барлығы сабырлықта. Көрдіңіз ба? Осының барлығы сөйлеген сөзіңізде сабыр болу, істеген ісіңізде сабыр болу және де өте маңызды нәрсе. Алла тағала кейде біреуден Құран аятта айтқан секілді ауду биллахи мина шайтанир ражим бисмиллахи рахманир рахим ва ля наблюваннакум би шайин мин ал хауфи вал жуи ва нақси мин ал амвали ва самарат. Біз сендерді сынаймыз дейді. Не? Қорқынышпен, аштықпен және мал мүліктерің, жақындарың және өздеріңе берілген рызық, самарат деген жеміс жидектен солардан кемітіп дейді. Осы сабырлық болып тұрса да, енді ислам ғұламалары айтады да, енді жақсылықпен де сынайды дейді. Жақсылықпен қалай сынайды? Сізге беріп сынайды да. Молшылықпен сынайды. Бір қуанышпен сынайды. Қуанышта қандай боласың? Ол кезде сен кім боласың? Жаңағыдай біреуді кедейлікпен сынап жатса, біреуді байлықпен сынайды. Ол байлықты қайда жұмсайды, қалай табады? Байлықтың келуі де өзі үлкен сынақ, оны жұмсау да үлкен сынақ. Мысалға біз дүние... Сынақ, бәлкім сынақтың ауруда сол шығармыз. Сол шығар, е, сіз оны сынақ деп ойламайсыз. Шайтан сіздің ойыңыздан алып тастаған оны сынақ деп. Көрдіңіз ба? А, ол да сынақ. Демек, өмірде сынақ емес жоқ. Барлығы сынақ. Балағат жасыңнан бастап, өзіңе өзің жауап беретін күннен бастап, анау табытқа түсетін күніңе дейін, сол мезетке дейін саған сынақ. Сөйлеген сөзің сынақ, айтқан ісің сынақ. Жаңағыдай содан кейін ғой сахабалардың көбі бізге есеп бер, өзіңе өзің есеп бер дейді. Хазірет Омардың айтқан сөзі бар радиаллаху анхудың. Қиямет күні мизан таразысына салынып есеп болмайынша күнде кешке өзіңе есеп бер дейді. Не істедің, не қойдың, қандай жақсылық әкелдің, Құдай сақтасын қандай жаманшылық кенеттен істеген болсаң, білмей істеген болсаң, сен оны қалай жуып шайдың, соған әрекет қылдың ба? Соны. Оны істемеген кезде, қазақ қаннан қаперсіз өмір сүру дейді ғой. Бейғам болу, қаннен қаперсіз өмір сүру. Керек десең, пайғамбарымыз ескерткен хадисі бар. Қиямет қайым жақындаған кезде менің үмметімнен дейді. Сондай адамдар пайда болады. Қандай күнә істесе де үстіне шыбын қонғандай көрмейді. Жаңағы кесіріңіз жаңағы кедейлік дегеннен шығады, жоқшылық дегеннен шығады, немесе жаңағы молшылық пен сынау дегеннен шығады. Бір пайғамбарымызға саллаллаху алейхи вассалам бір адам келіп, мен сені жақсы көремін деген кезде ол кісі онда кедейлікке дайын болды екен. Алла субханаһу ва тағала сіз бен бізді жаратқан секілді кедейлікті және ауруды не нәрсе бар біз білетін нәрсе, соның бәрін Алла тағала жаратты. Енді соның барлығы не үшін жаралды десеңіз, сынақ үшін жаралды. Сол бір пендеге, сіз бен бізге. Енді ол пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам кедейлерді жақсы көрді. Сахабаларды әлемнің төрт бұрышына жібереді ғой, патшаларға ислам дініне шақырды.
Сол кезде Рим императорунун алдына барып отурган кезде, кайсардын алдына барып отурган кезде, ал сурак коёт. Ал пайгамбардын алдына келгендер байлар ма, күчтүүлөр ма, алды алсыздыр ма, кедейлер ма дейт. Сол кезде айтат, барган сахаба жок, анын алдына келген көпчүлүгү кедейлер, алсыздыр дейт. А мине шын пайгамбарлыктын аламаты осу дейт. Анын алдына келгендер адилдик издеген, жагыды кыйынчылык көргөн кедейлер мен алсыздыр болот дейт. Bu jerde de aytıp atqan narsa paygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kedelikke şaqıru emas, kedelikpen sınalu. Kedelikke şaqıru bolatın şaqıru dep tüsünetin bolsa, onda Hazret Ali'nin mına sözü bar, tört narsa bar deydi. Onun azı da köp bolat deydi. Birincisi ol awu. Qanday da bir awu. Tiken kirse de, tisin awursa da, jay gana kişkene basının sakinası ustasa da O biz jay gana degen aytkan nerse bu awur gana adam bol jay bolup körünbeydi. Onun azı da köp bolup körünbeydi. Dos pa? Ekinchi nerse kedeylik deydi. Kördüñüz pa? Kedeyliktin azı da köp. Ol kedeylikke tüskön adam, kedeyliktin tuñguyuğuna tüsüp ketken adam o jerden şıgu öte kıyın. Odan şıkmagandan keyin ol jaňyğıdy sabırlygyn da jogaltat. Odan şıkmagandan keyin ol kulçulukta da tastap koyat jaýga aytkan sekildi. Üçüncü, ot. Ottun da azı bulmaydı bu kişkente. Abaylamasan bayağın canma jalpa ötü şağıt. Jene de jaulasu. Bu ömen düşman bolu. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın oğluna aytkan sözü var. Balam deydi. Mıñ dosun bolsa da sen onu köp körme deydi. Bir jauın bolsa da sen onu az körme deydi. Gördünüz ba? Sol sekilde bunun bağlığı dindegi kelgen nerse Kanday da bir paygambarımızın aytkan hadisi, Allah Subhanahu wa Taala'nın osu Kur'an'ın özü mağına jağından şükür bölünedi o. Birincisi, bir Allah'a şakır, akida, tavhid töngörüğünde bolsa, ikincisi şariat. Üçüncisi, jaha kıssa. Paygambarlardın ömürü, alemnin jaratılısı, jaha cennet, dozak turalı, barzak alemi turalı, kabır turalı. Ondan nerseler. Sonun içindeki bağlık nerse. Bir söz yok adamın ömrüne gerek emes, Kuday emes saktasın. Bağlık adamın ömrüne gerek. Paygamberimizin hadisinde aytkan iman ekak bölük. Şükürçülük jäne sabırlık. İnşallah. Sol bar nerseге kanagat kılıp şükürçülük etu, kelgen kıyınçılıkka sabırlık etu inşallah. Paygamber sallallahu aleyhi ve sellem tağı bir söz var. İman degenimiz sabır jäne keşirimdi bolu degende bir söz var eken. Кеширимди болу. Осындагы кеширимди болуунда бир төркүндө ар жагында бир сабырлык жаткан сыякты мисалы. Албетте энди кеширимди болу. Кеширимди болу, рахымды болу, мейримди болу бунун баары адамга Аллах субхана ва тааланын өзүнүн улук сыйфаттарынын бири адамга буйруткан. А мисалы Аллах тааланын сыйфаты болот, адамга буйрулмаган сыйфаты бар. Ол сипатты сен өзіңде алғың келсе де, ол сипаттан сипаттансаң, ол сен дозаққа кетесің. Мысалға тәкаппар. Аллах Тағала ұлық. Адам ұлық бола алмайды. Адам өзін-өзі ұлықпын деп санаса, ол тәкаппарлыққа орнады. Құранда және пайғамбарымыздың хадисінде ескертілген сөз бар. Кімнің жүрегінде шаңның тозағындай тәкаппарлық болса, ол Құдай емес сақтасын, жәннаттың иісін иіскемейді. Cennetka kırmaydı dedi. Gördünüz mü? Sol şekilde merimdilik bolu, kayrımdı bolu, keşirimdi bolu. Paygamberimizin hadisleri köp sol turalı. Mesela kimde kim baskağa rahmdı bolmasa Allah'ın rahmı bolmaydı dedi. Kimde kim baskağa keşirimdi bolmasa Allah'ın keşirimi bolmaydı dedi. Sonda nerseler. Mesela jañağa aytkan ömürdün bağlı sınak dedik ko. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de aytat. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ emvâlukum ve avlâdukum fitnetin. Wallahu indehu acun azim. Şındığında sendirdin mal mülktörün. Jene bala şağaların sendirge sınak. Allah'ın canındağı acil savap sendirge odan da hayırlı dedi. Allah ta'ala ömürde bizge gıbrat kıp köp nerseni beret. Bürü var. Allah Тағала 5-6 бала берді. Анау бала шулаған кезде анаған бір сабырсыздық көрсетіп, тіл тигізіп, әй жетпеу деп жүрегесіне шығып жатады. Бірақ сол сияған көп бала берген бала біреудің арманы. Көрдіңіз ба? Жаңа секілді бір сізге бір кішкентай ғана бір
Çay içpey qalğan kезде basınız ağırdı. Endi əsəsi, yo basım ağır, çay içpəndən sonday mı deyib otdu. Yazılmaydın ağır men yatqan adamğa sizin sol ağırınız ağmanda. Gördünüz mü? Dəl sol şəkildə. Siz jek görüb yürgən bir jumusunuz bolu mümkün. Aytaw, zorluqda bir ağırman deyisiz o. Yo, onda bir ağırmanda, jumusu yox adamğa ağırman. Yani bu yerde endi sizin sözünüzden tüyetin oy ol sol barga kanagat etu jan şükür etu go jan. Soldagı bar dünyaga sabır etu. Sabır etu. Sabırlık bolmagan kезде şükürlük kelmeytin sekildim ben. Nege ötken sen sabır etken kезде gana bağına sabır etip bağına da sabır etu. Tağı da kosup aytkım kelet. Joğına da sabır etu. Bağına sabır etu degenimiz ne? Mesela Allah Taala'nın basmaw deysiz go. Mana kerimetti qaraңыз. Siz tuğan gününden bastap dünyadan ötkenge deyinge sizin koldanğan zattarınız az nerse emes. Sonun barlığı ülken baylık ol. Kedi adamın özünün jeyip ichkeni sonun özü de köp dünya. Allah Taala sen dünyaya keldin sen son bärin bir dorbağa salıp sağan tastap koysa 3 günde otasınız. Esiñdi jıymay turup akeşeñ 3 günde ağır ketse bu eñ endi bu kapitalды bilетин деви мүмкін сақтап қоятын шығар. Бизнестің тілін тапқандар, оның құнын ұққандар. А қалған халықтың 99% ол шейде құртады ғой. Жоқ болады. Мәке енді қазір біз міне алаң қалау мен қасиетті Рамазан айында отырмыз ғой енді. Не? Жалпы осы адамның бойында сабырды қалыптастыруда осы ораза ұстаудың орны қандай және жаңағы тарауих намаздарының жалпы осы қасиетті Рамазан айының орны қандай? Е, бұл үлкен. Неге үлкен дейміз? Қандай да бір құлшылық, құлшылық. Түпкі нәтижесі осы сабырлыққа келу керек адамды. Қандай да бір оққан намазың, осы мына Рамазанда айтып отқан нәрсеңіз, оразаңыз. Пайғамбарымыздың айтқан хадисі бар. Сенің жеп ішкеннен тыйылғаның керек емес, егер бос сөзден, жаман қылықтан тыйылмасаң дейді. Міне, бос сөзден, жаман қылықтан тыйыла отырып, сен өзіңнің нәпсіңді тәрбиелейсің. Және де шариғатта тыйым салынған нәрселер ол болмайтыны, істелілуі болмайтын, қолданылуы болмайтын, жеп ішуге кейбір кезде де қатты арам болатын, денсаулығыңа зиян болатын нәрселерден тыяды. Ал енді сен Рамазан кезінде Алланың бұйырған нәрсесі, өзіңнің еңбектен тапқан, өзің халал ғой деп, адал ғой деп тауып алған нәрсеңді таңнан кешке дейін тыясың. Не? Алланың разылығы үшін. Ол да бір сабырлық. Сабырсыздық болса, ол екінің қолын, екінің бірінің қолынан келмейді. Көбі, мысалға, соның есігін аша алмай жүретіні, сол жүрегінде күмәні бар. Жаңағы қорқады. Шыдай аламба дейді ғой. Шыдай аламба деп. Сөйтіп жүріп, сау күнде сөйтіп жүреді де, одан кейін бір ауруға ұшырап болды. Мүмкін істей алмай кетуі мүмкін. Құдайым өзі сақтасын. Сондықтан бұл үлкен сый. Қазіргі кезде дейді, оразаны былай ойлап қарасақ қазір заманауи бәрін айыптаға берген емес шынында қоғамда бар нәрсені айтасың ғой ораза деген кезде ең бірінші елдің бәрі улап шулайтын ауыз ашар ой ауыз ашамыз айтамыз бүйтеміз енді дұрыс пайғамбарымыздың хадистері бар ораза ұстаған адамның екі қуанышы бар ауызын ашқанда және алла тағаланың берген сыйында дейді сол енді оразаның негізгі мақсаты аллаға жақындау Allah Teala'ya yakındau, Allah Teala'ya kulçuluk etu. Allah Teala'ya kulçuluk etip yakındagan kезіңде senin jamanşılıktarının bәрі түсетті. Özün sol jaksı adamdarın qatarına kiresin. Nurlanasın, berekelenesin inşallah. Kemeldenuge jol aşatın kadimgi amaldar bu endi osı Ramazan ayında. Endi soñğı sorağımız. Allah Teala'nın jaratqan iemizdiñ osı sabırlığa berer sıyı qandai misal? Sabır etken adamga beretin sıyı qanday? Bunu bir ağız ayetpen aytkım keledi. Auzu billahi minash-şeytanir-racim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ma'as-sabirin. Sadakallahu alazim. Şındığında Allah Taala sabırlılar men birge deydi. Endi özüñiz taŋdaŋız. Kim men birge bolğuñız keledi? Bukül alemde joqtan bar qılğan. Sizdi de joqtan bar qılğan. Jalpı сізге рух берген, жан берген, тән берген әлемді жаратқан. Ол уақытша дүние үшін. Енді мәңгілік үшін сол рухыңызды мәңгілік өмірге бейімдеген, сізге мәңгілік жәннат дайындаған, өлмейтін, бітпейтін өмір берген,
Дәл сол кезде қараңыз, мына қысқаша қамшының сабындай өмірімізде біз ризығымызды Алла береді. Бірақ ол ризығымызды біздің өзіміздің әрекетімізге, амалымызға, харекетімізге байлап қойған. Ал енді ана жақтағы өмірің, мәңгі өмірің, бітпейтін өмірің сенің ризығың ештеңеге байланбаған, қалауыңа ғана байланған. Сен не қалайсың, Алла Тағала соны береді. Енді соның бәрін жаратқан бір Алламен болғың келе ме? Әлде соның барлығына қарсы қоятын сені шайтан сонымен болғың келе ме? Оны өзің таңда. Алланың үлкен сыйы, Алланың өзі. Ал жәннатқа кіргенде жәннаттан да үлкен сый бар дейді. Ол Алланың разылығы дейді. Дозаққа түскендегі дозақтан да үлкен ғазап бар дейді. Ол Алланың наразылығы. Құдайымыз сақтасын. Сол ғой, иншалла, инналлаһу мәсабирин. Аллаһ тағала сабыр қылушылармен бірге. Яғни Алла тағаланың енді бір сөзін айтқан кезде, сабыр еткен пендесіне берерсі, ол енді жаңағы жәннат қой енді. Жәннаттың жаңағы жаңғыз жәннат емес аға. Бұл Алламен бірге болу деген ол жаңғыз жәннат емес. Ол Алламен бірге болу деген ол ылғи осы дүниеңде де, ахиретіңде де барлық кезде тек қана Алламен бірге болу. Мына Араби деген қазіргі мына заманымызға сай қазір шулаймыз, ойбай доллар мындай болып кетті, мынау ондай болып кетті, қымбат болып кетті, қант жоқ болып кетті. Ана Араби деген ғалым болған екен. Сол ол заманда да сол инфляция бар, ол заманда да қымбатшылық бар. Бір жапырақтан, бір бөлкеннен дейді де, енді бір табадан шығып, бір динар болды, ойбай енді қайттық дейді ол. Сол кезде Арабидің айтқан сөзі бар. Мейлі, неге бір сол бидайдың бір дәнегі бір динар болмайды дейді. Мен Аллаға құлшылық етемін, Алланың құлымын, Алла мені ризықтандырады. Пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямның айтқан хадисі бар. Алла Тағала айтады дейді: "Ей адам баласы, мен саған жеткіліктімін" дейді. Көрдіңіз бе? Алла субхана ва тағала жеткілікті бізге барлығына. Біздің ризығымыз үшін де, біздің дүниеміз үшін де, біздің ахиретіміз үшін де. Мен бойынша ақылыма келген нәрсе, ойыма келген нәрсе сол болып отыр. Неге? Өйткені инналлаһу мәсабирин. Алла Тағала сабырлылармен бірге. Ол Алламен бірге болу деген болды. Сен басқа нәрселердің барлығынан босадың деген сөз. Бәрекелді. Мәке, енді Алла разы болсын сізге. Бүгінгі мына қазіргі әңгімеміз бір ғибратты, пайдалы әңгіме болды деп ойлаймыз. Енді Алла ісіңізге береке берсін. Әумин. Барлығымызға. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Бүгін студиямызда қонақта болған дінтанушы Мәди Ахмет мырза, Алла Тағала баршамызды өзінің сабырлы құлдарынан болуды нәсіп етсін дейміз. Келесі жұмада жүздескенше.